үшінші айдан өтіп кетемін деген ойың бар ма? Енді үмітсіз шайтан. Үмітсіз шайтан, бірақ енді оны мен шешпеймін. Өтіп кетуге тілекшіміз, көрейік әріптестерім. Әйгерім, сонау өткен ғасырдың 60-70 жылдарында Монғолия қазақтарының халық әндері деген жинақ жарық көрген екен. Сол жинаққа естуімізше 400-ге жуық ән қорына енген екен. Енді менің білуімше ол жақта қара өлең жақсы дамыған деседі. Бұл енді қазақ қай елде, қай жерде, қай бұрышта болмасын, өзінің руханиятынан, өзінің өнерінен, мәдениетінен, тілінен, дінінен алшақтамағандығы, сонымен бірге мәңгі жасап келе жатқандығы деп білеміз. Мінекей ағайын, ендеше сол алыстағы ағайынның сәлемін ала келген Қадыхан Манай ортаға шығуға даярланып тұр. Қарсы алыңыздар. Монғолия, баян өлгей, Қадыхан Манайға қошеметтеріңіз. Жеребе тартайық. Домбыран айналдыр, өзіңнің бағыңа тәлейіңе қарай түскен шығарманы таңда. Қадыхан Манайға қошемет көрсетіп отырайық, қымбатты көрермендер. Алақандарыңызды аямаңыздар. Сәттілік тілегіңіз болсын дейміз. Екі ортасыңыз. Қарай келді. Ал, Қадыхан, бағыңызға қандай шығарма түсті екен? Атамекеннен жырақта жүрген ағайындардың намысын қорғап, сол еңгірдің шапан жамылып келіп отырған біздің Қадыхан Манайға Жарылғап бердінің әні ардақ түскен екен. Ардақтан қызылды мен. Мен қуанып отырмын. Ардақтан маған күтті. Ардақ алып тастайды ғой, ғой? Ардақ. Шамалы сол ән. Қадыхан келеді, Қадыханның маңдайының бағы жарқырап, Қадыханға ардақ түсті. Қадыхан ардақты алып кетті. Ол алып бергенше сен қуанып, сенің маңдайың жарқырап жатыр енді. Айдым мен. Секен деген ол артыңнан мен ақ тұйған ау жетем деген ай-ай, ай-ай-ай әру-дәруді ма әру-дәруді ма әру-дәруді ма әру-дәруді ма ойымда Шиықтасым барма менің ол Айрылып сенен сәулем ау кетем Деген ай-ай, ай-ай-ай әру-дәрудім ай Halalov leylim ay, leylim ay ay, ay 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 erud erudum ay. O yarda sena koyo. Аспанда мен ақсың қарау түлеп ұшқан ай-ай, ай-ай-ай әру-дәрудім Ай-ай емес, ай-ай ғой дегіз Таңғылмай ақ жөніңе Шайоу, тамаша қарап тұрды
тұрсын ау доспен, дұшпан ай-ай, ай-ай-ай, әруді-әруді-мұай. Оу, еркем, оу, еркем, оу, еркем, халәлі күлілей. Ататын жерінде атып атып жүру керек. Ай-ай-ай, әруді-әруді-мұай. Дегенменен сөзінен ештеңесінен шатасқан жоқ. Я, қымбатты көрермен, өткен бағдарламада Қадыхан Салғараның 25-ін орындаған сәтте қазылар алқасы да көрермендерді де тамсандырған болатын. Қазылар алқасы оң бағасын берген де болатын. Я, Қадыхан, бүгін әнді жақсы бабына келтіріп шырқай алды ма? Қымбатты қазылар алқасы, сөз өздеріңізде. Мырзатай аға, өзіңізден бастайық. Ал, жақсы пікір айтыңыздар енді. Осы жігіт маған жалпы ұнайды өзі. Бәрекелді, қошемет. Жақтанша. Енді не деген керемет ән, ардақты етіне? Бүгінгі әндермен салыстыруға болмайды ғой. Бұнда үлкен сезім бар, үлкен байсалтылық, парасатылық, үлкен тереңдік бар. Сонан жеткізді, бірақ ішкен сезімге түсінкіреуін керек етсен, Қадыхан. Сөздері болмады, бірақ мен қазақтың нағыз дәстүрлі әншісі деп мен бағалаймын бұл жігіт. Қатимоллаға. Қадыханды өткенде де мен жақсы пікірмен бағалаған болатынмын. Қазірде пікірім жақсы. Ардақты жақсы айттың, енді жаңа Мырзекең айтқандай, әсіресе қайырмасында төгіліп тұрып тұратын жерінде сен үзіп-үзіп алдың. О, еркем, о, еркем, о, еркем, халәлі күлілай, лиләлі күлілай, халымау ләйлем, халымай-яу, ай-ай-яу, ай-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 
ештеңе етпейді, бірақ сезімін айтып барынша бердің. Маған ұнады. Рахмет, Хатимолла ағамызға бір қаттырақ қошемет көрсетіп қойыңыздар. Қазылар алқасының пікірі осындай болды. Ал Қадыхан, енді мойныңнан бір жүк түскендей болып тұрған шығар. Алла жар бауырыңның қасына бар. Еркін әңгімелесулеріңе рұқсат берейік. Қошеметтеріңіз.